12 жасқа толған балаларға арналған. Кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасы биыл да жалғасуда. Өткен жылы бірнеше мемлекеттік бағдарламалар арқылы барлығы 45 мыңдай адам жұмыспен қамтылған еді. Олардың арасынан 42 мың тұрғын тұрақты және уақытша жұмыс орнына орналасқан болатын. Биыл да облыстың 42 мыңдай тұрғынын жұмыспен қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Ал облыс орталығында 12 мыңдай адам жұмыспен қамтылмақ. Мұнда қазірдің өзінде бірнеше мың адам тұрақты жұмыс орнына ие болыпты. Бұл табысқа жетуге мемлекеттің кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасы арқылы жасалған қаржылай қолдаудың қосқан үлесі зор, дейді сала мамандары. Біз биыл да өткен жылдағы сияқты кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмыс істеудеміз. Биылғы жылдың басынан бері 4000-ға жуық қала тұрғындарын жұмыспен қамтыдық. Олардың 1700-і осы мемлекеттік бағдарламаның көмегімен кәсібін бастаған жас кәсіпкерлер, ашқан жаңа жұмыс орындары. Олардың басым бөлігі тұрақты жұмыс орындары. Жұмысы жандарға еңбек нарығында сұранысқа ие қосымша мамандық беруде қолға алынуда. Биыл бұл салаға 151 адам тартылды. Қала тұрғындарының арасында осы мемлекеттік бағдарламаның арқасында екі қолға бір күрек кәсіпке қол жеткізген жандар баршылық. Сала мамандарының айтуынша, биыл Қостанай қаласында үкімет жобасының көмегімен жұмысқа орналасқандардың көбі жастар. Мен былтыр университет бітіріп, жол жұмыстарының инженері мамандығын алып шықтым, бірақ алған мамандығым бойынша жұмыс табылмады. Барлық жерде маған еңбек тәжірибесі жоқ жас мамандарды жұмысқа алмаймыз деді. Ал оқу орнын жаңа ғана бітірген менде ондай еңбек тәжірибесі жоқ еді. Сондықтан жұмыс іздеп біраз қиналдым. Мемлекеттің жас мамандарды жұмыспен қамтуға арналған бағдарламасы жайлы естіген соң, Қостанай қалалық жұмыспен қамту орталығына келіп, мені жұмысқа орналастыруға көмектесулерін өтіндім. Тиісті құжаттарды толтырған соң, көп ұзамай ол мекеменің мамандары хабарласып, мені жаңа жұмыс орнына орналастырды. Өткен жылдың 42 айында мен Қостанайда колледж бітірген едім. Жұмыс таба алмай біраз бос жүрдім. Сосын таныстарым қалалық жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмысқа тұруға болатындығын айтты. Содан соң қалалық жұмыспен қамту орталығына жұмыс сұрап өтініш жазған едім. Ол мекемедегі мамандар мені колледжде алған мамандығым бойынша жұмысқа орналастырды. Қазір сол жерде жұмыс істеп жүрмін. Жұмысым өзіме ұнайды. Бұл бағдарламаның жас мамандарға көмегі көп деп санаймын. Зарина Мәмбетова жас маман. Ол осы мемлекеттік бағдарламалар арқылы жұмысқа орналасыпты. Бұл оқу орнын жаңа бітірген жастар үшін өте тиімді жоба, дейді ол. Оның бұл пікірін сала мамандары да қостайды. Мен 2022 жылы колледжді бітірдім. Қостанай қалалық жұмыспен қамту орталығына келіп, жұмысқа орналастыруларын өтініп, сұраныс тапсырған едім. Мұндағы мамандар мені алған мамандығыма сәйкес жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы жұмысқа орналастырды. Қазір сол жерде жұмыс істеп жүрмін. Жұмысым өзіме ұнайды. Бұл мемлекеттік бағдарлама жас мамандар үшін қолайлы екеніне іс жүзінде көзім жетті. Сондықтан оның алдағы жылдары да жалғасып, қазір оқып жүрген жастарға көмегі тигенін қалаймын. Әлеуметтік жұмыс орындарына биылғы 2023 жылға қойылған жоспар бойынша қойылған саны 60 адам жіберілу керек еді. Бірақ әлеуметтік жұмыс орындарына 74 адам жіберіліп, олар өз жұмыстарын істеп жатыр қазіргі кезде. Жастар тәжірибесі бағдарламасы, жастар тәжірибесі жас мамандар енді биылғы жылы қойылған жоспар 129 адам жұмысқа орналасу керек жас маман. Қазіргі таңда 17 жас маман жұмысқа орналасып жұмыс істеп жатыр. Соңғы жылдары оқу орнын бітірген жас мамандардың арасында жұмыссыздықты шектеуге баса назар аударылуда. Оларды бірнеше мемлекеттік бағдарламалар арқылы жұмысқа орналастыру көзделген болатын. Бұл салада атқарылған жұмыстарға жастар да риза екенін айтады. Мен былтыр колледжді оқып бітіріп, экономист-бухгалтер мамандығын алып шыққан едім. Қазір кез келген мекеме оқуды жаңа бітірген жастарды жұмысқа қабылдаудан бұрын олардың еңбек тәжірибесі болғанын қалайды. Ал менде ондай еңбек тәжірибесі болған жоқ. Сондықтан жұмысқа орналаса алмай біраз қиналыс көрдім. Содан соң қалалық жұмыспен қамту орталығындағы мамандарға жұмыс сұрап өтініш бердім. Олар маған тез арада жұмыс тауып берді. Қазір сол жерде жұмыс істеймін. Сол мекемедегі тәжірибелі мамандардан көп нәрсені үйрендім. Бұл бағдарлама мен сияқты жас мамандарға жәрдемі көп деп санаймын. Алғашқы жұмыс орны деп айтып отырмын ғой, жаңағы жастар тәжірибесіне ұқсас келетін бағдарлама. Бұл бағдарламаға 80 жас маман жаңағы жұмысқа жіберіледі деп отыр. Оның 11-і жұмысқа жіберілді. Қазіргі кезде
сол жастарда жербесе ақылды, бұл кезде де жынағы жас мамандарды күтіп отырмыз. Олар қолдарына құжаттарын алғаннан кейін жынағы бағдарламаның бағыты бойынша оларды жұмысқа орналастырамыз. Қоғамдық жұмыс орнына 110 адам жұмысқа жіберлет деп жоспарланған, қазіргі кезде 166 адам жұмысқа орналасып, жұмыс істеп жатыр қоғамдық жұмыс орындарына. Жұмыссыз адамдарды қысқа мерзімді курстарда оқытып, оларға еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтар беруде жүзеге асырылуда. Ең алдымен кәсіп орындарда қандай мамандықтар бойынша бос жұмыс орындары бар екендігі анықталады. Содан соң осы мамандықтарға оқыту қолға алынады. Бұл жұмыссыз адамдар үшін де, кәсіпкерлер үшін де қолайлы жоба. Жаста келіп қалды міне, жұмыс табу қазір қиындау болды. Мына осы жұмыс қамтау осы жерден жұмысқа естідім, сол 3 айлық электрик неге оқуына келдік. Оқу бар екен, сол енді қазір алла қаласа бір айдан кейін бітіреміз, экзамен болады. Қазір оқып жатырық. Мен сияқты адамдар 20 адам бар, мен сияқты адамдар. Олар сонда қазір мынау Қостанай политех колледжінде оқып жатырық. Сол осындай жерлер болғаны әдемі, жақсы деп ойлаймын. Мемлекет жақсы істеген нәрселер деп ойлаймын. Жоспар бойынша облыс орталығында жаңағы 12 мың шамасында адам қамтылу керек, бірақ соның қазіргі кезде 35% орындалған, жаңағы 4 мыңға жуық адам жұмыспен қамтылған. Жұмыспен қамту арқылы қамтылған десек болады. Жаңағы өз оқу орнында жұмыс берушінің өтілімі бойынша оқытылып жатқан өзінің оқу деңгейін жаңағы кәсіпкерлердің жаңағы өтілімі бойынша ол 68 адам оқып жатыр жаңағы кәсіпорындарда. Қазір облыс орталығында бірнеше іргелі өндіріс ошақтары салынуда. Еңбек нарығында осы кәсіпорындардың жұмысына қажетті мамандарға сұраныстың арта түскені байқалады. Мамандығым агроном болды. Ол қазір ондай қазірмізде жұмыс табу қиынырақ. Мен жемболы жасқа кетіп отырмыз. Мен сияқтылар онда 20 айтып отырмын ғой, сол 20 адамдар оқып отыр. Екі жағы маған ыңғайлы болып тұр, өйткені бұл бітіргесін жұмыспен қамталса, жұмысқа орналастырады. Сосын екінші жағынан мен қазір айтып отырмын ғой, үй салып жатырмын өзім. Сол қазір үй салып жатқасын, қазір өзім мына проводка бәрін ептеп шет жағасын білеміз ғой, енді еркек болғасын. А қазір өзінің қаншама нелері бар, ережелері бар, соларды қазір өзім үйде де өзім істеп жатырмын, үйімде де болып не істеп жатырмын. Вот мынаған көптеген рахмет осы электриктерге оқып жатқанымызға. Обучаются в учебных центрах. Қаладағы оқу орталықтары мен колледждерде жұмыс істейтін қысқа мерзімді курстар бар. Оларда облыс орталығының бұрын жұмыссыз жүрген тұрғындарына есеп мамандары, электрмен және газбен дәнекерлеуші, аспаз және электриктер тәрізді қазір еңбек нарығында сұранысқа ие болып отырған қосымша мамандықтар берілуде. Олар осы курсты бітіріп, қосымша мамандық алып шыққан соң жұмыс орнымен қамтылатын болады. Қысқа мерзімді курста қосымша маман алу тұрғындардың күнделікті тұрмысына да қажет. Сондықтан бұл бастамаға қатысуға ынта танытушылар баршылық. Бізбен тағы да қатар мен білетінім сол колледжде тағы да кулинария дегендер бар. Сондай мамандықтар бар. Оларға да сертификат жұмысқа орналастырады. Кулинария деген әйелдер оқиды. Көбісі әйелдер ғой, енді еркектерді көрген жоқ, байқамадым. Шет жағынан көрдім. Оның ішінде анда пекарня да бар екен, өздері сонда істейді, торттар істейді, шоколад істейді. Жұмыспен қамту орталығын тіркелей жұмыссыз адамдарға мамандық таңдау жәрмеңкесіне де тигізіп отырған жәрдемі мол. Олардың осы шара арқылы өздеріне қажет жұмысқа орналасуына мүмкіндік туғызылған. Обучается у нас бастау бизнес. Бастау бизнес бағдарламасы бойынша жеке кәсібін ашуға талаптанушыларды кәсіпкерлікке үйретуде жалғасуда. Биыл бұл салада оқуға 300 адам жіберілді. Олардың арасынан 207 адам бастау бизнес курсын оқып шықты. Сондай-ақ онлайн форматта оқыту да жалғасуда. Биылғы жылы бұл курстарды 170 адам бітіріп шықты. Олар тегі сертификат алды. Сонымен қатар қазір қаладағы оқу орындарында бірнеше рет жұмыс беру жәрмеңкелерін өткіздік. Қазір жасы зейнетке шығуға жақындаған адамдардың жұмысқа орналасуы қиын. Сондықтан олардың да осы мемлекеттік бағдарлама бойынша жұмысқа орналастыру жүзеге асуда. Күміс жас бағдарламасына 89 адам жоспарланған еді. Қазіргі таңда 105 жаңағы күміс жасқа таяған кісілер жұмысқа орналасып, өз жұмыстарын жасап жатыр. Бұл бағдарламада биылдан бастап жаңағы өзгерістер енгізілген болатын. Бұл өзгерістерде былтыр мысалы жаңағы бір жыл көлемінде ғана болатын болса, биылғы жылы ол өзгерістер енгізілді. Бірінші жылы жаңағы 70%
субсидия жасайды, келесі жылы, он екі ай мерзіміне тағы да 65%, үшінші жылы, мысалы, 60% жаңағы жұмыспен қамту орталығынан субсидия жасалынатын жаңағы жұмыс берушілерге, бұл зейнетақы жасына таяп қалған адамдарды жұмысқа орналастыруға жаңағы сондай бір мүмкіндіктері бар. Үкімет зейнет жасына тақаған жандарды жұмыспен қамтуға арналған бағдарламаны бірнеше сала арқылы жүзеге асыруда. Мақсат олардың арасындағы жұмыссыздықты азайту және тұрмыстарын тұрақтандыру. Бұл бағдарламада былтыр мысалы жаңағы зейнетақы жасына шығуға 2 жыл мерзім қалғандағы жас болса, биылғы кезде жаңағы 50 жастан жоғары жасқа толған адамдар, мысалы 50-ге толып, 50-ден асқан кісілер бұл бағдарламаның бағытына толықтай қатыса алады. Өткен жылы облыс орталығының жеке кәсібін ашқысы келген тұрғындарына өтемсіз несие беруге 7 миллион теңгедей қаржы игерілген еді. Осының арқасында қаланың біраз тұрғыны жеке кәсіптерін ашуға мүмкіндік алған болатын. Биыл да бұл жұмыстар жалғасын табуда. Мен өзім 2-ші топтағы мүгедекпін. Жұмысқа орналасу өте қиын болғандықтан мына үкіметтің бағдарламасы еңбекпен қамту орталығына келіп, мына осындағы мамандар маған ақыл беріп, осындай грант бар, үкіметтен қолдау бар. Сол қолдау арқылы еңбек порталына шығып оқу оқыдым, сертификат алдым. Сосын қайтарымсыз грант берді, 1 250 000 ақшадай. Сол ақшаны алып, өзім енді шағын бизнесімді аштым, енді ИП аштым. Биыл облыс орталығында бірнеше шағын және орта бизнес нысаны ашылды. Үкіметтің өтемсіз несие беру арқылы тұрғындардың жеке кәсібін ашуына жасап отырған қаржылай қолдауы көп. Демек осы жәрдемді ұтымды қолдана білу керек, дейді қала тұрғындары. Үкіметтен бұл көмек өте маңызды және де пайдалы деп ойлаймын. Халыққа пайдасы көп, өйткені ол қайтарымсыз. Біз мүгедек болғаннан кейін әрбір жерде жұмыс реті келмейді, сондықтан мен өз-өзіме қызмет жасап жатырмын, қаз өсірумен айналысамын, өзім негізінде қалада тұрамын, Қостанай қаласында. Сондықтан үкіметке өте мынау саясатына жақсы қараймын. Ары қарай жалғастырса деп ойлаймын, әрине біз сияқты адамдар көп, өйткені халыққа көмек керек, үкімет халыққа көмектесіп жатыр деп ойлаймын, өз ойым. Биылдан бастап жас кәсіпкерлерді қолдауға арналған жаңа мемлекеттік бағдарлама өз жұмысын бастады. Осы жаңа жоба бойынша оларға өсімі төмен несие беру қолға алынды. Бұл жаңа бастамаға да қала тұрғындары белсене атсалысуда. Биылғы жылғы жаңағы жастарға арналған бағдарлама, бағдарламаның бағыты жастарға жаңағы несие, кредит беру. Бұл өз кәсібін ашам, жаңағы өз кәсібін ары қарай дамытам, өрбітем деген жастар болса, жаңағы 21 жастан 35 жасқа дейінгі жас аралығындағы жастарға шағын несие беріледі. Бұл несиеде мысалы 2,5 пайызбен 5 жылға дейін жаңағы несие қарастырылған. Несиенің сомасы жаңағы 5 миллионға дейінгі сомада жаңағы проценті жаңағы аз. Бұрын жас кәсіпкерлер кепілге қоятын мүлік болмай қиналатын еді. Жаңа бағдарламада ол өзекті мәселеде өз шешімін тапқан. Несиенің шарты бұнда 2,5 пайыздан басталады. 2,5 пайыздық несие 5 миллионға дейінгі шамада қаражат бөлінеді, берілетін болады бұл несие. Бұл несиені алуға жаңағындай көбісінің қиналатын жаңағы сұрақтары, көбісі сұрайтын жаңағы кепілдік мүлік. Кепілдік мүлік иә болу керек, қойылу керек бұл несиеге. Бірақ кепілдік мүлікті мысалы өздерінде ол жастарда кепілдік мүлігі болмаса, оның жаңағы туысқандарында болсын, басқа да біреулердің бір кепілдік мүлігін рұқсаты ретінде жаңағындай алып қойса болады бағдарламаға. Былтыр облыс орталығында тұрғындарды әлеуметтік жұмыс орындарына орналастыруға қомақты қаржы игерілген еді. Бұл жұмыстар биыл да жалғасуда. Сондай ақ жұмыссыз адамдарды уақытша жұмыс орындарына орналастыруда қолға алынған. Общее количество у нас трудоустроено. Жаңа жұмыс орындары қалада күн сайын ашылуда. Қазір өзінде 2000-дай бос жұмыс орны бар. Сондай қуатты өлкелер және кәсіпкерлік деп аталатын жобалар бойынша да жаңа жұмыс орындары ашылмақ. Қазір облыс орталығында салынып жатқан құрылыс нысандары көп. Соларда да жаңадан көптеген уақытша жұмыс орындары
орындары ашылуда. Қазір елімізде жұмыссыздықты шектеуге арналған бірнеше бағдарлама жүзеге асуда. Осы арқылы халықтың тұрмысын жақсартуға мүмкіндік молайды. Ендігі мақсат осы көмекті жұмыссыздықты шектеуге тиімді қолдана білу болмақ, дейді облыс орталығының тұрғындары.